Қарағанды облысына қарасты Саран қаласының тұрғындары әлі жылусыз отыр. Бұған дейін өңір әкімі аймақтың қысқа толық дайын екенін айтқан еді. Тіпті оған бюджеттен 118,8 миллиард теңге қаржы жұмсалғанын жеткізген. Бірақ айтылған іс орындалмады. Үкімет басшысы жалған есеп бергендер жазаланып, кінәлілер қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын айтты. Жұмыстың бүгіннен қалмай аяқталуын шегелеп тапсырды. Бүгін бәрін аяқтау қажет. Бірінші кезекте бұл Саран қаласы әкімінің жеке жауапкершілігі және облыс әкімдігі тарапынан тиісті бақылаудың жоқтығы. Менің тапсырмам бойынша қазір тексеріс жүріп жатыр. Мына жылу беретін нысанның дайындығы туралы жалған ақпарат берген адамдардың барлығы жауапкершілікке тартылады. Ал үкімет басшысынан сөз естіген Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлікбаев бүгін барлық үйге жылу беріледі деп уәде берді. 13 қазанда номер 1 қазандық іске қосылды және тәулік ішінде шығатын температура 25 градусты құрады. 13 қазанда қазандық төмен қайнаған қабатпен насос жабдығы автоматикасын дұрыс жұмыс істемеуіне байланысты мәжбүрлі түрде тоқтатылды. Режимдік баптау бойынша жұмыстар жалғасуда.